қарашаның тоғызы мен он бірі аралығында семей қаласының аумағында құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс шарасы өткізілді оның барысында әкімшілік құқық бұзушылықтардың барлық тармақтары бойынша рейдтер жүргізілді негізгі мақсат қала көшелері мен қоғамдық орындарда қылмыс пен құқық бұзушылықтарға жол бермеу бұрын жасалған қылмыстарды ашу сондай ақ ішкі істер органдары қызметінің барлық түрлері мен бағыттары бойынша алдын алу жұмыстарын жүргізу на сегодняшний день по всем линиям созданы рабочие группы которые будут заниматься... бүгінгі күні барлық желілер бойынша жұмыс топтары құрылды олар қоғамдық құқықтық тәртіпті бұзумен байланысты әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтау мен тыйым салынған заттарды сақтау есірткі құралдары тіркелмеген қару және сақтауға қолданыстағы заңнамамен тыйым салынған өзге де заттарды анықтаумен айналысады сонымен қатар учаскелік полиция инспекторлары профилактикалық есепте тұрған адамдарды тексереді яғни бұл жедел өтелмеген соттылығы бар тұлғалар құқықтық тәртіп алдын алу іс шарасының шеңберінде кешкілік уақытта жастар көп жиналатын орындар үй жайлар есепте тұрған азаматтар тексеріледі құқық бұзушылықтарды анықтау және жолын кесу мақсатында олармен түсіндіру жұмыстары жүргізіледі в период этого опм лица жедел алдын алу іс шарасы кезінде әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау бойынша есепте тұрған адамдарға мас күйде жүрсе төрт жүз алпыс бірінші бап бойынша әкімшілік хаттама толтырылады олар уақытша бейімдеу бөліміне жеткізіліп толық айыққанша болады содан кейін біз әкімшілік хаттама толтырып материалды сотқа жолдаймыз сот шешіміне сәйкес әрекет етеміз мұндай жұмыстар жол қауіпсіздігі бойынша да жүргізіледі құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс шарасы барысында қала көшелері мен қоғамдық орындарда тәртіп күшейтіледі аслан Ертспаев, ерасыл дүйсенбеков елжан Мағзамов, семей телеарнасы